өйткені айтқан болатынбыз, біз ер азамат ертең біз содан сұраламыз, біз кәсіппен айналысуымыз керек әрқайсымыз, онсыз болмайды. Өйткені сіз кәсіппен айналыспасаң, үйде келін кәсіппен айналысып кетеді онда, иә. Сонымен не болады? Ол әйел адамды сондай жұмысқа жеккен үшін сен жауап бересің ертең қияметте. Әйел адамның міндеті емес еді ондай балашаға бағу, Алланың ризығын іздеу. Кімнің міндеті еді ол? Кімнің? Ер азаматтың міндеті еді. Ал сенің айтуыңша енді жұмыс істеп жатырмын ғой енді. Сабыр етсе енді қанағат деген нәрсе өтпейді. Қазір көре бастар күннен күнге қымбатшылықтан қымбатшылық болып жатыр. Мен білетінім осы қазір 40-тан өттім ғой. Осы 40 жылдан бері несі арзандаған емес. Енді үлкен кісілерден сұрап көрдім, мүмкін олардың заманында бір болған шығар баяғыда бір. Қымбаттап барып, арзандап кеткен. Ондай, бірақ мен есім білгелі қымбаттаудың үстіне қымбаттайды. Жыл сайын. Бір арзандамайды. Сол үшін мынау шариғатымызда бұл кәсіп, сауда дегенге арнай өзіне бір бап беріп қойғанда осылай. Шариғат 4 бөлімнен тұрады, өзіне айтқан болатынбыз. Ол ғибадат, міне намаз, ораза бәрі осы бірінші бөлімі. Екінші бөлімі не? Муамалат, міне сауда саттық бөлімі. Арнайы шариғатта бір бөлім бар да бұған қатысты. Неге? Өйткені адам баласы тірі болғаннан кейін біздің азық түлігіміз болу керек. Иә? Тірі адам тіршілігін қылу керек. А оны кім істеу керек? Оны ер азамат істеу керек. Сол себепті осы дәрісті қойған болатынбыз сауда саттыққа қатысты. Енді осы айларда сол кәсіптерімізді жасап жатқан бір есебін алып қоятын уақытқа келдік. Ол аз болу мүмкін, ол көп болу мүмкін, әңгіме одай емес. Соның бір жылдық былайшыққан кезде налогын төлейтін уақыт келе жатыр. Рамазан айына шейін қазір саудаларыңды шығарыңдар, есептеңіздер кәдімгідей, сөйтіп зекетін беріп тастаңыздар. Рамазан айында барлық нәрсе еселінеді бауырлар. Яғни Рамазан айында тіпті нәпіл намаз, яғни қосымша намаз оқысаңыз Рамазан айында парыз намазын сауап жазылады деген. Парыз намазын. Ал Рамазанда парызды оқысаң ше, ол бірнеше парыздың сауап жазылады дейді. Бір риуаятта 40 парызын деп айтқан. Сондай сауап жазылады. Ненің құрметі оның бәрі? Рамазанның құрметі. Сол Рамазан айында бауырлар ғафлет қап кетпейік. Сол бір жылда бір мәрте шариғатта зекет деген нәрсе бар. Оны былай налог деп айтайықшы. Иә? Соны беретін уақыт келе жатыр міне. Енді Рамазан айында беру парыз емес, дәл сол айда бер деген әңгіме жоқ. Бірақ сол айға қойып алсақ жақсы деп айтқаным ғой. Сонда бір жылдығыңызды келесі Рамазанға есептеп отырасыздар. Мысалы осы Рамазанда зекетіңді беріп тастасаң, келесі Рамазанға шейін сен бір жыл және соны не істейсің? Яғни налогын төленген, Құдайдың алдында бәрі дұрысталынған, Алла берсе келесі Рамазанға дейін сіздің кәсібіңіз иншалла Алланың құзырында, назарында болады. Алла Тағаланың қамқорында болады сенің саудаң да, кәсібің де, нәсібің де бәрі. Неге? Өйткені бұл зекет деген мәселе, бұның бірнеше мағынасы бар. Бірінші мағынасы көбейтіп алу деген мағына. Нені көбейтіп алу? Нені? Берекет. Берекетті көбейтіп алу. Берекет көбейгеннен кейін нең көбейе береді таварың осыда. Ол таварды көбейтумен айналысы ба? Сен берекетті көбейтумен айналысы. Берекетті қанша көбейтсең, соған қарап таварыңды Алла Тағала көбейтіп қоя береді сен. Демек зекеттің мағынасы көбейу екен. Мағынасы. Алла субханаһу ва тааланың берген нығметін Алла үшін қайттан соны 40-тан бір бөлігін беріп қойсаң қазір. Оның бәрін бер деп айтқан жоқ. Қанша пайызын беріледі? 2.5%. Яғни 40-тан бірі деп тұрғаны 2.5%. Сол зекетіңді беріп қойсаң, Құдай қаласа осы Рамазанда, онда мына дәрісімізде айтып отқан сенің кәсібіңе баракат тағы да қосылады. Көбейеді енді малың. Ол Алланың назарында болады, Алланың қамқорында болады. Былайша айтқан кезде Алла Тағала сенің дүниеңді қорғап тұр ма? Былайша айтқан кезде сенің мұртыңды балта шаппайды. Өйткені ол несі төленіп қойылған? Зекеті, налогы төленіп қойылған. Екінші мағынасы зекет дегеннің
тазалану деген мағына. Тазару. Мынау киім кірленеді, оны жудырамыз. Көлігің кір болып қалады, оны жудырасың. Сол сияқты мал дүниеде кірленіп кетеді екен. Бірақ көзге көрінбейтін мәселелер ғой енді оның бәрі. Мысалы, сауап дейміз, күнә дейміз, көзге көрінбейді ғой. Сол сияқты мал дүниенің кірін шығару деп айтылған мәселені зекет деп айтады. Еле былай түсіндірейін. Былай жатқан кезде құбыр толып қалғанда құбыр. Сол құбырдың ішінен шығатын жаңағы ыбырсықтарды зекет деп айтылады. Сенің ризық келіп тұрған құбырың бар да, құбыр. Сол не істеп қалды? Кірленіп қалды, дүниелерің кір боп толып қалды. Соны шығарып тастасаң қазір, зекетіңді беріп-беріп, құбыр қайттан ашылады. Иншалла енді келесі жылға дейін Құдай қаласа, Алла баракат берсін кәсібіңе, сен өте үлкен ондай айналымда боласың енді. Неге? Өткенде сен құбырды ашып қойдың. Яғни саған келіп тұратын ризығыңның зекетінің кірін шығарып тастадың сен же. Міне сонда ай кеп тұр бауырлар. Демек бүгінгі дәрісім сол тақырыпта кетіп жатыр. Не мынау көшедегі жаңадай жоқ жітіктерге мұқтаж жандарға беріп жүрген садақаларыңызды зекет деп есептемеңіздер. Ол зекет емес. Мен беріп жүріп қойынды. Енді жұма күндері мынау мешіттің жәшігіне бет тастап жүрміз ғой дегенің ол есептелінбейді. Ашық айтайын. Кәдімгідей үйге барып жазыңдар. Сенің қанша оборотың бар саудаңда. Қаз нақты нал мен ақшаң бар шөтіңде тұрған. Және ол товар күйінде тұрғанда ақшаң бар да сенің ше. Соның бәрін есептейсіңдер. Ал анау товарды алған нарықпен есептемейсіздер. Бүгінгі сататын нарықпен есептейсіңдер деген Абу Ханифа. Е, мысалы Қытайдан заводтан тікелей арзан бағамен алып келген болсаң, сонымен есептеп жүрмеңдер. Яғни товар осыдан алған мен деп. Жоқ. Бүгін сатылғанда қаншадан сатылады сол нарықты? Сатылым бағасымен шығарасыңдар. Сон бәрін жазасыздар. Сумен бәрі қосылып атыр. Тұратын үйін кірмейді оған. Зекетке кірмейді. Мініп жүрген бір көлігін кірмейді. Е? Ал гаражда тұрған, сатам деп алып қойған көлігін кіреді. Енді арзан шығып қалды, ақшам тұрған еді, ала салдым. Мына Камри дертін бір жеттен кейін бе, бір айдан кейін бе, ішім бәрін кішкене жаңағыдай жасаймын да, химическаға беріп, сат жіберемін деп алғасың да енді бір машина. Арзан шығып қалды бір машина. Оның зекеті беріледі. Оны қалай береміз? Ол Камриді бүгінгі нарықта қаншадан сатылады ол сатылса? Алған нарықта емес. Бүгінгі сататын нарықта тағы да соған қосасың. Жаңа общий сумма кетіп жатыр ғой. Сондай нең бар, бәрін қосамыз, қосамыз, қосамыз. Жалпы бір сумма шыққан жерде соны 2.5%-ын бересің. Қиналмай риза болып бер, налынбай бер. А соның бәрін кім берді саған? Кім берді? Алла берді ғой. Алла берді. Со Алланың берген 40-тан бір бөлігін риза болып беріңді. Осы бір бөлігі келесі жылға дейін бұл неше еселеп баракат алып келеді саған. Түсіндір алдың ба? Яғни жаңағыдай 1000 теңге, 500 теңге, 100 теңге садақаң ол зекет емес ол.